Құрметті көрермен, Қазақстан ұлттық арнасында сыр сұхбат. Қазақтың ән мен саз әлемі өзіндік қолтаңбасымен дараланған тұлғалармен ерекшеленеді. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз ардақты, салмақты, композиторлар серкесі атанған ел ағасы, 70-тің шыңына шыққан қазақтың сүйікті әншісі. Оның туындыларымен талай буын өскен, оның шығармашылығы көбінесе туған ел, отан сүйгіштік тақырыбында. Кейіпкеріміздің әні орындалған кезде, әр қазақпын дейтін азамат орнынан тік тұрады. Біздің кейіпкеріміздің кім екенін біліп отырған шығарсыңдар, балалар. Естіп тұрған жоқпын? Ендеше, кім екен? Бәрекелді балалар, бірден таптыңдар, Ескендір ағамызды ендеше қош еметпен сұр сұхбат алаңына шақырайық. Ассалаумағалейкум. Алға хабарымызға қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Сізбен кездесуді тағатсыздана күткен болатынбыз балалармен. Енді жаңа жылдың қарсаңында кездесудің сәті түсіп тұр. Бүгін сәті түсіп тұр. Жалпы хабарымызға дайынсыз ғой? Дайынмын, дайын. Ой, балалардың сұрақтары сізге көп, тапсырмалары да көп. Солай ма балалар? Иә. Балаларымызда сағынып қалды осылайына. Жүзбеліз кездескен жақсы ғой. Яғай. Ендеше хабарымызды бастамас бұрын, өзіңіз туралы дайындаған анықтамадан бастасақ, оны тамашалау үшін экранға назар аударайын. Ескендір Хасанғалиев 1940 жылы 13 ақпанда дүниеге келген. Туған жері Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданы Батпаққөл ауылы. 1963 жылы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясын тәмамдаған. Еңбек жолын Қазақ телерадиосында музыкалық редактордан бастады. 1964 жылдан бастап Қыздар педагогика институтында ұстаздық етті. 1974-78 жылдары Әл-Фараби атындағы Шымкент мәдениет институтында тәлім алды. Қазақ СССР-ның халық артисі, Қазақстанның халық артисі, мемлекеттік сыйлықтың иегері, Қазақстан композиторлар одағының мүшесі. Ал Ескендір аға, сіздің енді әндеріңізді туғаннан бастап тыңдап келеміз, сүйсініп келеміз. Бірақ біздің хабарымыздың мақсаты, балаларымыздың болжап отырған мақсаты, сіздің қарапайым өмірдегі болмысыңызды ашу. Кішкентай кезіңізде қандай болдыңыз, үй ішінде қандайсыз. Өзге қырыңыздан көрсетіп, халық танымайтын, жұрт біле бермейтін таланттарыңызды ашу. Әрине балалардың сұрақтары арқылы, тапсырмалары арқылы. Ендеше хабарымыздың басынан белгілі болсын. Балалардың барлық сұрақтарына жауап беріп, тапсырмаларының барлығын орындаймын деп уәде бересіз бе? Орындаймын. Әрине келгеннен кейін балаларымызбен кездескесін. Орындаймыз. Кезекті балаларға берейік, өздері де тағатсыздана күтіп отырған шығар. Менің қояр сұрағым, сіз мәдениет саласында қызмет еттіңіз. Мәдениет қызметке шақырған жоқ па? Мен өзімнің ыңғайым солай болды. Ән айтқанда жақсы көрдім, не болса да әндерімді ел білсін, шығармаларымды білсін, өзім дауысымды танысын ел. Деп сол бір ыңғай жаңа әнші композитор осы екі саланы өмір бойы алып келе жатыр. Көп рахмет аға. Қошеметтеп қояйық олар. Келесі сұрақ. Ассалаумағалейкум, Ескендір аға. Ағалейкум. Жалпы сіздің шығармашылығыңызда патриоттық әндер өте көп. Соның ішінде Атамекен әнінің шығу тарихын айтып берсеңіз. Мынау Атамекен әні 70-ші жылы, яғни өткен ғасырда 1970 жылы қазақ ол кезде Қазақ СССР деп аталады. Соның бір кезекті мерейтойы болды Қазақ СССР. Сол кезде жаңағы концерттік бағдарламаға байланысты композиторлар өздерінің жаңа шығармаларын дайындады. Мен де өзімнің ойымда жүреді, шіркін-ай осы отаным туралы, атамекенім, туған жерім туралы бір ән жазсам деген арман әрқашанда менің ойымда болатын. Соның бір сәті келген сияқты болды. Я мың толғанып дегендей, сол әуелі мен әуенін жаздым әннің мелодиясын.
содан кейін бар оның сөзін кімге жаздам деген кезде ойыма өздеріңіз өте жақсы білетін еліміздің ардақты аға ақынымыз, мықты ақынымыз Қадыр Мырзалиевтің сол кісіге бір өзім бір сұрақ қояйыншы, өтініш жасайыншы деп телефон шалдым. Айттым, қадеке осындай бір әуен шығып тұр, ал оның тақырыбы сол отан жөнінде болуға тиісті деп ойлаймын өзімнің әннің ретіне қарағанда, мелодияның. Соған бір сөз жазып берсеңіз деген өтініш жасап, атамекеннен ең алғашқы рет жаңа республика сарайында қазіргі сонда үлкен салтанатты жиналыста орындалды. Сол жылы, сол 70-ші жылы біз мына өнер делегациясының құрамында Қазақстанның ең бірінші рет тарихта Швеция еліне бардық ресми сапармен. Сонда барған кезімізде Стокгольмнің залында концерттік осы әнді орындадым. Ән біткеннен кейін енді шведтер сөзін түсінбейді ол көп. Біткеннен кейін қарасам, бала шағаларым көтеріп, өзіміздің бауырластарымыз сол жерде тұратын қазақтар келді. Бұл 70-ші жылы, бұдан 41 жыл бұрын. Ол кезде совет дәуірінде, кеңес дәуірінде бірімізбен бірге сөйлесіп, былай контакт жасап, ондай болмайды, қатал болатын. Рұқсатпен ғана тек. Барлығы сахнаға шығып, құшақтап, сүйіп, жылап, біз не істерімізді білеміз, құшақтаған боламыз, жалтақ-жалтақ артымызға қараймыз. Ана бақылаушыларымыз бар ғой. Бір жағынан құшақтағымыз келіп, біз де өзіміздің ниетімізді білдіргіміз келіп тұрды. Бірақ соның бәрі ұмытылып, эмоция жеңіп, кішкентай балаларды құшақтап, балалармен құшақтасып, олар жылап, мына атамекен дегенде біздің ата-бабаларымыз еске түсті. Елге бір оралудың реті жоқ, қазір өте қиын ғой деп ол кезде жібермейтін. Мұны осындай жағдай болды осы атамекен әнінің төңірегінде. Жалпы сіздің балалық шағыңыз сұрапыл соғыс жылдарымен тұспа-тұс келген екен. Негізінде балалық шағыңызда кім болам деп армандадыңыз? Мектепте жүргенде ептеп ән айтып жүрдім. Домбырамен айтатынбыз ол кезден басқаша айтылмайды. Негіз домбыра біздің негізгі аспабымыз болды. Сөйтіп айтып жүрдім, бірақ шынымды айтсам, әртіс болам деген ойымда болған жоқ. Мен енді сіздерден жасыратыным жоқ. Мынау инженер болғанды тырыстым. Олай дейтін себебім ауылға я каникулға келеді студент ағаларымыз. Мына екі жағында екі погон бар алтын жалатқан. Түймелері де алтын, сап-сары. Соны киіп алғанда сондай жарасып тұрады. Шіркін-ай, мен де бір инженер болсам деп армандадым. Сөйтіп сол ойым осы 10 жылды бітіргесін сол Тау-кен инженерлігіне оқуына түсем Алматыға деп ойлап жүретінмін. Бір күні шөп шабудың кезінде сонда жаңа кино журнал болды. Қазақстан деген кино журнал әлесімде соны қарап отырып Роза Бағланованы көрдім. Ақсамар Городок деген әнді айтты. Содан кейін Ермек Серкебаев, біз радиодан естиміз, ол кезде телевизор жоқ қой. Ермек Серкебаевты көрсетті ағамызды. Әпе демеген Сәкінай. Ол жаңағы өзінің кинодан бір жақсы әнді айтты, кинофильмде өзі түскен. Сол кезде менің ішкі дүнием бәрі өзгеріп шықты. Инженерлігім жайына қалды, шынын айту керек. Не болса да мен осы өнер жолына баруым керек деген сондай бір арман пайда болды өзімде. Мұны содан басталған еді арман. Сіз 70 жылдық мерейтойыңызды атап өттіңіз, бірақ әлі де сахнадасыз. Бұның сыры неде? Дұрыс айта, 70 жылдығымды өткен жылы атап өттім. Қазір 71-демін, Құдай қаласа келесі. Алдымызда ақпанның 13-інде 72-ге келем дегендей. Оның сыры әрине еңбекте. Қай салада болмасын, адам өзінің жұмысында, жұмыс бабында, өзінің мамандығында еңбек ету керек, іздену керек. Талмай. Сол өнерді сүйгіштігімде біріншіден, екіншіден әрине халықтың құрметі сипат. Ой, есеға, нені көндір болса, ой, Ескендір, жақсы айтасың деп жауырынан бір қақса сол маған үлкен кәдімгі дәрі болып шыға келді. Айтқым келіп тұрады. Ал бір әнім айтылып жатса,
тағы да бір ән жазсам деген ой келеді. Сөйтіп, мені өмірге деген, өнерге деген құштарлығым әл біткен жоқ. 71-ге келсін де өзім жас сездім, шын байды. Көп рахмет аға. Ал келесі сұрақ. Саламатсыз ба, Ескендір аға, менің атым Жібек. Жаңа жылыңызды қалай тойлайсыз, және де жаңа жылыңызда болған қызықты оқиғаны айтып бересіз? Олар екі жаңа жылымыз бар ғой, енді білесіздер. Сол екеуінде де біз кәдімгі белсене қатынасамыз, сын айтқанда үйімізде үлкен той болады. Сосын жаңа 12-ден кейін жора жолдастарымыз келе бастайды. Оның арты жаңа әнге айналады. Пианино отырып алып, кезек-пезек ән айтамыз, бәріміз қосылып айтамыз. Бір сөзбен айтқанда жаңа жыл өте көңілді өтеді біздің семьямызда. Жаңа жылдың қарсағында эфиріміз болып жатыр. Енді жаңа жылда енді сіздің әншілігің емес, тамақ дайындау қабілетіңізді сынап көрсе. Енді қазір сіздің алдыңызға оливье салатына қатысты және қатысты емес заттар әкелінеді. Солардың арасынан оливьеге нені қосу керек? Соларды таңдап қосып беруіңіз керек. Ойпыру! Ол жағында мына тәтелерің үйдегі дәрекет тәтелерің мақтайдан мен көрейін қазір. Байқап көрейін. Байқап көрейін. Қошемет деп қояйық балалар. Енді аға, сол достарыңызбен жиналған да жаңа жылда ән айтып отырғанда, сол оливье салатында не бар екенін есіңізге түсірсеңіз тура келеді қазір. Қазір байқап көрейін. Иә. Сіміне деп. Осы қарақтан бассам қажет. Аха, сөйтіп көріңіз. Ол жеңіл болады жарықтық. Ал, бастадық. Балалар дұрыс па? Иә, дұрыс. Қарақтан бастайық. Ай, картоптың да орны бөлек ол жарықтық. Осы картоптан сөйтіп көрсем қажеті. Көрсем қажеті. Ал, картопты салдыңыз. Дұрыс па? Дұрыс. Так, мынау жұмыртқа емес. Жұмыртқа ғой. Құда бірден нәрсе шынды айту керек. Ал, жұмыртқа салды ағамыз, дұрыс па? Дұрыс. Әлі қателескен жоқсыз. Мыналар не? Бұл ет. Ой, бұл етсіз қалай болады. Етсіз енді. Ой, бұл майты. Етсіз қандай салады? Жоқ, мінекей. Бұл енді әрине дұрыс ет деген. Анау тұздалған қияр. Тұздалған қияр. Етпенің өзі қалай көршіме қалаламыз. Мынадан салдым ғой. Салдыңыз, сәбіз. Осың бәрін салу керек па, жоқ осы тоқтасам да болам ба мысалға? Өзіңізге байланысты. Өзіме байланысты. Бірақ мен сізге бір көмек беріп жіберейін, тағы да біреуін қосу керексіз. Осы сәбізді қосайықшы. Осыдан кем болмайды. Енді сәбізді де қосып жатады ғой кейбіреулері. Дұрыс деп ойлай берейік, е? Сосын мынау енді майонез болу керек қой. Деп тұр. Ал соңғы майонез саламыз. Ал, сонда не болып шықты? Ал енді балалардан сұрап көрейік, дұрыс па? Қандай затты қоспай кетті ағамыз? Тұздалған қиярды. Тұздалған қиярды қоспай кетіпсіз аға. Мені мына тұздалған қияр. Жарықтық. Енді оливье салатында тұздалған қияр міндеттір. Балдарым байша қосам, мен неге қоспаймын? Бәрекелді, қошемет деп қояйық балалар. Ағамыздың оливье салатына қандай баға қоямыз? Қандай? Ой аға, балалар сізге 5 қойып жатыр. 5 қойып жатыр. Қошемет деп қояйық. Рахмет. Дәреке апаймен алғаш танысқаныңыздан кейін, оны 7 жылдай уақытқа жоғалтып алған екенсіз. Одан кейін қалай кездестіңіздер? Ойпырай, балалар қалай біледі бәрін. Дәреке тәтелеріңменен сында 70-ші жылдардың басында Қарағандыға концерттік сапармен бардым. Театрында, мәдениет сарайында әндетіп тұрып, залға қарасам, бірінші қатарда көзі тостағандай болып, бір әдемі қазақтың қызы отыр екен. Бүкіл әнімді солай қарай бағыштай бердім. Біткеннен кейін ұйымдастырып жүрген комсомол бала еді. Соған айтылмай бала әндерді бірінші қатарда бір қыз бала отыр. Танысқың біледі, реті болса, соны біліп берші айналайын дедім. Оғда қуып бала екен, қой баяға түсіндім деп жүгіріп кетті. Барып жаңағы бір 4-5 минуттан кейін қайтып келді. Қой баяға тай, бұл апасын қауіпті нәрсе деді. Неге? Бұл үлкен бір сыйды семьяның баласы екен, үлкен қыз екен, Ашлаев деген семья екен, осы Қарағандының құрметті азаматы екен. Ал оның інілері бар екен, шетінен боксерлер екен. Заслуженный мастер дейді еңбегі сіңген спортқа.
солардың атын атағанда оларды естігенмін ғой, газеттен оқып. Зәрім құсып кеткен арыс қорқытым мен. Нокауты алып қалам ба, кім біледі? Сол нар тәуекел бәрібір танысам деп болмады, мына жүректің әмірі болу керек. Сол бір одақтан кейін келді, мен де қуанып сол сәлеметсіз ба дедім. Здравствуйте деді. Ой-ой, Қаратөбеде бір орыс жоқ. Өзің орыс тілінде нашармысың айту керек ауылдың баласы. Енін естей масқара болдым ау деп, азын шоғын орысшамды жаңа таусып алдым сүрді. Сосын Москваның жаңа ординатура дейді, білім көтеру. Сонда оқиды екен, таңғы бесте Москваға ұшады екен. Осының бәрін айтты. Сөйтіп, болғысы Мәскеуіне кетті, мен өзім Алматыма келдім. Соның арасында жаңа балам айтқандай біра жылдар өтіп қалды. Бірақ сол апаларым ойымда жүрді. Бір күні бірнеш жылдан кейін сәті түсіп, бір жолдасым айтады, мен жақында дейді мұнау Алматыдағы өкпе аурулар институт деген бар, ғылыми институт. Сонда бір Дарико деген жас врач Москвадан келіп жұмыс жасап жатыр дейді. Ойпырай сол Дарико мен спекен деп, аласырып сол институтқа бардым. Сіздер Дарико деген дәрігер бар ма дедім, Мәскеуден келіпті. Е, жақында жұмыс қалдық, бар. Мен сол кісіні көрің бір сол Дарико ма, сол Дарико мен спе қарағандыдан деп. Жаңын жағдайды айттым қо. Сол мен егер ол кісі де кнопкасын басып қалдықта, шақырыңдар деді, күтіп отырып. Жүрек бұлай. Бірақ та әк қалатпенен шапқысы бар, Малақай. Бетін маскымен жапқан кіріп келді. Сосын мен айттым, сәлеметсіз бе дедім. 5-6 жылдан кейін оқиға ғой. Здравствуйте деді, ой-ой, сол бұлар осы не болса. Деп қысылан қарап болса да айттым, мен маскыңызды алғаншы деп. Маскысын алған кезде сол дәкен екен. Сол жүлек өмізі үйленіп тұндық бір сәрден соңында. Әдемау деген ән сонда шыққан. Сізге қояр сауалым, сіз қандай спорт түрімен шұғылданасыз? Мен мұна балы кезімде жүгіретінмін. Жүгірген дәсіресі мұна ит сияқты жануарлардан қорқып жүгірген кезде, ай, мировой рекорд болды-ау деймін сонда. Оны өлшеп жатқан ешкім жоқ енді көзде. Бірақ мына желе аяқ болдым мен 100 метрлікке. Жақсы жүгірдім, ауылдың баласы жүгіріп келеді ғой. Ал басқа спорт түрімен шұғылданғаным жоқ. Кейін толығып кеттім, есейгеннен кейін. Жұрттың бәрі ғой, досы Есақаң мына қазақша күресін тренерім екен деп. Жоқ, мен жаңа жеңіл атлетикасы жүгіруді жақсы көргенмін. Көп рахмет. Сіз өзіңіз атақты әнші, композиторсыз. Ал өзіңіздің өміріңіздегі ерекше орын алған қызықты оқиғаның бірін айтып беріңізші. Мен Қазақ радиосының музыкалық редакциясында редактор болып істедім. Жаңа өздерің басында білдіңдер. Бір жолы түстікке барайын деп, сағат бірдің кезі радиодан далаға шығып келе жатсам, кіре берісте бір қазақтың қызы тұр. Оқушы бала, өздеріңіз сияқты. Маған айтты, аға, сіз осында істейсіз бе деді. Мен ие осында істейм айналайын дедім. Маған балалар редакциясының бір не беруім керек еді. Ыстық варенье алып келбедім. Соны қашқынып деген аға беруім керек еді деді. Ақын бар, Жеңіс қашқынып. Марқын болып кеттік. Танисыз бе деді. Таним айналайын, бері ғой ыстық вареньеңді. Деп қолына қарадым. Ыстық бәрен деп түсінгенім менің ана қолды енді банкі болу керек қойынды. Соны апарып беру ғой менің ойым мен дейді. Өзің кіргізбей тұр. Тағыда айтты, аға түсінбей тұрсын, мен ыстық бәрен алып келіп отырмын деді. Кейін сөз бәренің болсын білмейсің бәрені, мен апарып берейін. Ыдысыңды бер деді. Сөйтсем ыстиқаты бәрен екен. Сонда есімде, есіме түсе күлемін өзім. Ал Ескендір аға, келесі тапсырманды кезегі келіп жетті. Нақ қолымда тұрған шынның ішіне балалар хабар басталмас бұрын өз тапсырмаларын жазып салып қойған еді.
қазір осы шынның ішінен бір қағазда алып, дауыстап оқып, ішіндегі тапсырманы орындауыңыз керек. Мен біреуін алайын. Е. Сізге бірнеше галстук түрі ұсынылады. Аха. Сіз соның ішінен өзіңіздікін тауып беруіңіз керек. Ойба! Мен галстук жинайтыным бар енді. Енді міне қолымызда бірнеше галстук бар. Мен осы көп галстуктың ішінен өзіңіздің галстугыңызды тауып алуыңыз керек. Қалай тапсырым ағай? Ал енді ше жақынырақ келді. Қайдан келді мен галстугым жүрді? Ой, енді құпия бізде. Құпия. Ал Ескендір аға, осы көп галстуктың ішінен өзіңіздікін таңдап алсаңыз. Ой, бірай. Бірінен бірі өтеді қайсысы екен? Мынау. Негізі сіздің үйден галстуктарды шығару қиын болған. Өсеуір менікі сияқты. Екінші. Біреудің галстугын алып қоймаңыз енді. Өзімді қорқыттым, біреудің қызығын алып қоймын ба деп. Мынау қалай білерді. Осы емес пе екен? Аттары бар. Аты бар, иә, біреудің осы галстугым аты болатын. Екеу. Ал? Ой, бірін қызық болды. Енді жетеу бар. Арна қызыл қалыстық. Мен бір тәуір көретін қалыстығым сияқты. Өлем өліміз. Осы ма? Басқа жоқ па? Басқа көрілмейді. Осы мен тоқтайын. Сенімдісіз ғой жауабыңызға? Тәуі келінді. Енді шаға үш қалыстық бар еді, шеуінде тауып алдыңыз. Қосын өте қояғы бағар. Біреу дұрыс бергендей болды. Қошын етсеп қайғы болар, сүрінбе еттіңіз аға. Өнер адамдарында муза деген болады. Сіздің музаңыз кім? Менің музам сол баяғы жоғалтып алып қайдан тапқан тәтелерің Дарико. Қошын етсеп қойындар болар. Партия Комсомол жазған әндерінен басқасының бәрі осы дәкеңе жазылған деп. Сіз жаңа айтып кеттіңіз, жарыңыз орысша сөйлейді, ал өзіңіз қазақша сөйлегенсіз. Танысқаннан кейін қалай тіл табыстыңыз, және жарыңызға қазақша үйрете алдыңыз ба? Ой, бәрекелді, осыны кім сұрайды деп отырадым. Жақсы сұрақ. Басында жаңағыдай басталды ғой енді шын айтқанда, иә. Мен қазақша, тәтелерің орысша. Қазіргі кезде мен сізге айтайын. Сен тоқта, мен сөйлейтінге көштік. Тәтелерің қазақша көбірек сөйлейді менен көрі. Содан біле беріңіз енді. Қазақша таза сөйлейді, жақсы сөйлейді. Көп рахмет. Енді өкінішке орай хабарымыздың аяқталар уақыты да келіп қалды. Сұрақтар әлі көп еді, тапсырмаларымызда әлі бар еді. Қинайтын едік, бірақ өкінішке орай. Енді хабарымыздың дәстүріне келіп жеттік. Сіз мыналардың не екенін білесіз бе? Әй, мынау дұрыски шарыз дейді. Енді қазіргі жастар ғаламтормен, ұялы байланыспен қатынасқан кезде, енді дыбыс жоқ қой, өз көңіл күйлерін осылар арқылы көрсетіп жатады, бұны балалар смайликтер деп атайды. Бұның әр қайсысы ерекше бір көңіл күйді білдіреді. Енді сізге соңғы тапсырма. Осы көңіл күйлерді білдіретін смайликтердің ішінен сіздің көңіл күйіңізге, қазіргі көңіл күйіңізге сайын таңдап алып, біздің хабарымыздан қандай көңіл күй алдыңыз, соған сәйкесін таңдап алып, өз жүзіңізбен сол смайликтегі эмоцияны қайталап беруіңіз керек. Оху! Ал, байқап көрсет. Бөлік қойыншы, керек бұл қой. Мынаған тоқтаған сияқтым. Қайсы? Таңдаған себеп, мұна қандай сұрақ болып қалады деп бетіп. Мұна сұғырыт сияқты мен бір тосын сұрақтар не олар екен деп. Бір түрлі сонда қобал жүп тұрған адам сияқты көрінді маған. Қайталап беріңіз жүзіңізбен. Қошымет жоқ қайығы балар. Жақсы-жақсы сұрақтар қойылды, тапсырмалар берілді. Енді сол сұрақтардың ішінен өзіңізге ерекше ұнағаны болса, сол сұрақты қойған балаға өз қолтаңбаңызбен мына қазақ халқының салт-дәстүрлері атты кітапты ұсынсаңыз. Қошемет деп қояйық олар. Сұрақтардың бәрі жақсы болды. Көңілден шықты.
Маған жаңа дұрыс жауап беруге сіздер көмектерін, сұрақтарының өз ыңғайы маған бір үлкен бір әсер еткендей болды, шын айтқанда. Оны бөліп жаратын жоқ дей тұрғанмен. Маған жаңа сіздің музаңыз, Дарик апа ғой, менің түсінігімше де бос жақтан бір бала айтты, кім екенін білмеймін. Есімің Ақбота. Ақбота, айна. Сол Ақботаның сұрағы бір әм жүрегіме жата қалып барды деді. Сол Ақботаға бергім келіп отырасың. А, бәрекелді ағай. Ақбота ортаға шығады. Бәрекеңіз. Ақбота қызымызға дедім. Ағалық ниетпен дедім. Ескендір қасаңа айтты. Қош өте қой. Еңді толқын енді қазіргі жастарға айтар тілегіңіз бар ма? Сендер мұны болашақ. Болашақ сіздердің қолдарыңызда. Осы біздің көк байрағымызды, елімізді, еліміздің намысын жоғары сайтын сіздерсіздер. Ұрықтарың бейік болсын деген бұл дайындайсыздер. Көп рахмет аға. Ескендір Хасанғалиев кім? Қазақ өнерінің серкесі, бойына біткен талантының арқасында әншілікпен қатар талай өнді дүниеге келіп, жұрт жүрегіне жол тапқан дара тұлға. Сүйген жарын өмір бойы аялап, махаббатты бағалап, ұлына үлгі бола білген ардақты әке. Атамекенді төрткүл дүниеге танытып, 70-тің шыңына шыққан дарын иесі, күні бүгінге дейін сахна төрінде жүректі тебірентер әндерімен, ұлтының рухын асқақтатумен келеді. Ән әлемінің ардагерінің өнегелі жолын жуырда ғана шаңырақ көтерген ізбасар ұлы жалғастырумен келеді. Енді аға, бүкіл қазақ халқының бір бейресми әнұранын айналып кеткен атамекен әні. Еңбектеген баладан еңкейген қарттарға дейін қазір осы әнді сүйсініп тыңдайды біледі. Енді осы тәуелсіздігіміздің мерекесінен кейін жаңа жылдың қарсаңында осы атамекен әнін балалармен бірігіп, оныңыз бір жанағамызбен бірігіп орындап берсек қалай қалайыз? Бұл ән сіздерге айналған сұрақ қойған басқа балалар да бар, әртүрлі де сұрақтар болды. Сіздерге арналған ән болсын, сіздерге деген құрметім болсын, елімізге деген құрмет болсын. Қазір мен сахнаға әнші композитор Біржан Хасанғали ағаларын шақырайын. Жарты ғасыр бойы әнмен шашып, ұлтымыздың мәдениетімен тарихынан ойып тұрып, ой орын алған Ескендір Хасанғалиев ағамыз қарапайым өмірде міне осындай. Иә, 50 жыл бойы сахна төрінде болып, халықтың құрметіне бөлену әр өнер иесі үшін үлкен бақыт. Ал біздің кейіпкеріміздің шығармашылығына биыл 20-ға толған Қазақстанның талай ұландары өсері сөзсіз. Бүгінге осы, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.